Сәлем достар, Орда Сәлем каналына қош келдіңіздер. Сіздермен бүгін мен Алуа. Анам бүгін біз кім мерген челленджін ойнайтын боламыз. Біздің қолымызда 5 топ бар. Біз қазір осындай стаканчиктер дайындап қойдық. Міне стаканчиктер дайындап қойдық. 8 стаканчик бар. Оның алдарында вкусняшкалар бар. Міне. Біріншісі слайм, краб пен чипсы, мамбо, агуша, киндер шоколады, яшкино, чупа-чупс, маршмеллоу, фанта. Біз қазір кім мерген челленджін ойнайын деп жатырмыз. Ал енді біз екеуміз қазір сулифа жасайтын боламыз. Достар, мен Алланың анасы Ғазиза есімім. Бүгін бізде кім мерген атты челлендж ойнайын деп жатырмыз. Алдымызда жаңа барлығын көрсетіп өткендей стакандар тұр. Мына 5 топты 10 реттен ба? 5 реттен. 5 реттен. 5 реттен, бесеуін 5 рет. Солай домалату арқылы жаңа көрсетіп шыққан вкусняшкалардың біреуін ұтып алатын боламыз. Кім көп вкусняшка ұтады, сол адам жеңімпаз болып есептелінеді. Ендеше мамам мен бірдеңе жеңдім. Сол жеңген адам, жеңілген адам, мысалы, сенің вкусняшкаларың көп, менің вкусняшкаларым аз болса, сен менің вкусняшкаларымды өзіңе алатын боласың. Сондай шарт шығарайық. Иә, мақұл. Ендеше көп сөзбей бастайық, достар. Менің видеом ұнап жатса, лайк басып, комментарий жазып, тіркелуді ұмытпаңыз. Ал біз бастаймыз. Ал бастаймыз. Кеме. Иә. Жоқ, жоқ, түспе, түспе. О. Yes! О, әрі қарай кетіп қалды. Мен аламын. Түспе, түспе, түспе. О! Мен ұтқым келген затты. Менде бір, оля, мама, сен екеу түсті. Чупа-чупс пен маршмеллоуды алады, міне. Бір стаканға 2 доп түскен. Ма, осыларды алады. Фанта, мен ұтқым келген фанта. Фанта түсті. Ес, агуша түспеді. 4 добы түсті маманың. Біреуі киндер шоколадына түсті. Мамам 4 добы түсті, сондықтан 4 зат алды. Мама қарашы, 4 доп түсті, 4 зат алдым. О, достар, міне мен мына вкусняшкалардың жеңіп алдым. Келесі кезек Алланікі. Фанта менікі келген. Ал енді Алла. Ана жерде вкусняшкалар жоқ. Сол үшін Алла өзінің вкусняшкасы бар стакандарға түсіру керек. Ал, давай. Мама, давай вкусняшкалар жақындатып қоямыз жоқтарға. Давай. Ортаға қарай. 4 вкусняшка қапты. Ал. Ебай, Агушаға түсірейінші. Агуша ортасында тұр, иә? Ал екінші тобым. Еғдайым, өтініш Агушаға түссін. Ей, әлі. Түскен жоқ. Түскен жоқ. Екі ақ попытка ма? Екі ақ попыткасы қалды. О, түседі қазір біреуіне. О, сосын. О, түсті. Неге түсті? Мамба мен Агушаға түсіпті. Достар, Агуша алғым келеді. Агушаны алғым келеді, Агушаны алғым келеді деді. Алды, Алла. Енді осындай малина мен мынау не? Шиповник, иә, итмұрын. Итмұрын мен алманың осындай агушасы, и потом апельсиновый мамбо алдым осындай. Бізде енді қалып тұрған яшкино, венецкий вафли мен сосын бізде чипсы қалып тұр. Достар, енді мамамның кезегі. Келесі менің кезегім. Түспеші, өтініш, қарап тұрайықшы. Мама, жоқтардікін алмайсың. Он столым. Ой, бияқта жоқ. Ал достар. Вау! Бір чипсиді ғана аласың. Чипсиға түсіпті екі добымда. Достар, мен тағы бір подарканы, вкусняшканы ұтып алдым. Енді достар, бізде қалғаны венецкий вафли ғана, оны дәл ортасына қояйық. Ма. Мама, сен сөйтіп маған беріп тұрсың. Қай жерге қояйын? Ана стаканға ма? Точно, мына стаканмен түсіремін, түсіндің ба? Сода тұрмай. Иә, сол стаканмен түсіремін. Ой, бір. Ой, бір. Ой. Yes. Болды? Тоқта, қайт, лақтыра бер енді. Yes. Мен екі добым түсті. Соңғы вкусняшкамызды ұттың ба? Иә. Ұтыпты. Осымен достар, біздің үйде барлық ұтқандарымызды көрсетейік. Мама, сен ұттың ғой. Мамамыз неше зат қойды? Достар, мына жерде мен ұттым киндер шоколадты, Біреу, чупа-чупсты, екеу, екеу, чипсы, үшеу, үшеу, фанта, төртеу, және маршмеллоуды ұттым, бесеу. Менде 5 зат ұтылды. Алла. Достар, біріншісі Агуша, біреу, екіншісі Венецкий Яшкино, екеу, ең соңғысы Маманы ұтты. Сонымен достар, бүгінгі челленджді кім мерген челленджінде челленджінде жеңімпазға жеткен мен, достар, құттықтап қойсаңыздар болады. Міндетті түрде комментарияға жазыңыздар және лайк басып, комментарий жазып, менің каналыма тіркелуді, колокольчик басуды ұмытпаңыздар. Ұмытпаймыз, достар. Ендеше сау саламат болыңыздар.